Министрлік Қазақинвест акционерлік қоғаммен бірлесіп, жалпы сомасы 47,8 миллиард ақш долларын құрайтын 145 инвестициялық жобаның базалық тізімін жасады. Оның құрамында Қазақстан, Қытай, Қазақстан, Түрік, Қазақстан, Ресей және басқа да инвестициялық жобалар бар. Қазақстан, Қытай бағдарламасы аясында жалпы сомасы 27,7 миллиард ақш доллары болатын 51 жоба іске асырылуда. Қазіргі уақытта 140 миллион доллар болатын 4 жоба іске қосылды. Бұл бағдарлама бойынша 2018 жылы 11 жобаның құрылысы жүреді. Жалпы сомасы 363 миллион доллар болатын 6 жобаны іске қосу жоспарлап отырмыз. Биыл Қытай капиталымен қатысумен 5 жобаның құрылысы басталады. Ондағы инвестиция көлемі 623 миллион долларды құрайды. Қазақстан мен Түркия арасындағы бірлескен жаңа синергия бағдарламасы аясында іске асырылатын 26 жоба бар.